Astana. Beneficial. Beneficial. Ардақта қайын. Армысыздар Бенефис шоудың тұрақты көрермендері. Бүгінгі Бенефис шоудың қонағы қазақ сахнасында өзіндік қолтаңбасы бар. Дарынды әнші. 19 жасында Жас қанат байқауына қатысып бас жүлдені жеңіп алған. Сіз бен бізді сағындырған талантты әнші. Гауһар Қаспақова. Қарсы алыңыздар. Келді Гауһар, бәрекелді. Қош келдің. Гауһар қыздарыңызға қошеметтерімізді аямаймыз, құрметті көрермендер. Гауһар, сіз бізді сағындырып қайда жүрсіз? Жалпы сізді Азия Доусынан ба, Жас Қанаттан ба бірінші естіген кезде продюсер ретінде Қарақат білет, мен жоба ретінде қызыққам. Шіркін-ай, мына қыздан былай жасаса ғой, одан кейін былай, одан кейін солай жасаса ғой деген кәдімгідей мақсаттарым болған. Бірақ біз
Bir кезешпей. Бириңиздин касынымыздан битип өтүп кеттик да. Содан бери өзүң энди Бирок биз сизди жоголтуп алдык. Жоголтпаңыздар. Мен бармын. Сиз кайдасыз? Мен сиздер менмин. Сахнадан неге сизди жий көрмөйбүз? Энди менин оган себептерим бар. Өмүргө кыз бала болуп келгенден кийин onun maksatı bakıttı, bakıttı kız bala bolu. Al kız balanın bakıttı ol ana bolu da. Berekeldi, koşemet. Berekeldi. Bilemiz biz Gauhar, Kudayga şükür, Ayzere men Mustafa degen tamasha kulunşaktar üyde ösüp kele jatır. Ya, Kudayga şükür. Olay bolsa otbasıñızğa toxtalsaq, jarıñız kim, kay mamandıktıñ iyesi, ulıñız ben kızıñız kalay ösüp jatır, bolaşaqta änşi boluwdı armandaydı ma? Joldaşımnıñ atı Adil. Endi ol kisi mına önerden alşaqtau, äräne. Men ol kisige ән жайында айтсам, омаган өзінің жаңағы өзінің шығармашылығы жайында айтады. Оның шығармашылығы немен? Ауыл шаруашылығымен байланысты. Енді ол да өнер шығар. Әрине, әр мамандықтың өзінің қызық тұстары көп, иә. Ең бастысы отағасы сіздің үлкен сахнада шығып өнеріңізді паш етуге еш қарсылығы жоқ, солай ғой? Еш қарсылығы жоқ. Ендеше құрметті көрермен, Гауһардың анасының пікіріне назар аударсақ. Енді Гауһарда қыз баладың ер балаға тән қасиеттер басымдау. Бір ағасы, бір інісі бар. Кейбір ер балалардың қолынан келе бермейтін дүние Гауһардың қолынан келеді. Үйдің шаруасы болсын, сырттың шаруасы болсын, бірдеңені ойын алды ма, соны міндетті түрде орындайды. Бір күні үйге жұмыстан келсем, теледидарда эстрада жұлдыздарының қатысуымен бір жақсы концерт беріп жатыр екен. Соны отырып алған ағыл тегіл жылап отыр. Не болды Гауһар? Не жағдай болды? Не үшін жылап отырсың? Десем, мама, мен осы әртістерден қай жерім кем, мен де сахнада жүргім келеді деді. Мен енді өнер жолы шынын айтқанда сүрелеңі көп ауыр жол ғой. Бір жағынан қорықтым, екінші жағынан қуандым. Қорыққаным енді бұл қыз бала ғой деген ойда біз әйтеуір қыздан 40 үйден тыйым деп жатамыз ғой қазақ болғаннан кейін. Қуанғаным енді өзінің ойындағы нәрсесіне жетемін деп талпынғаны. Көрерменнің ықыласына бөленіп елдің батасын алып жүргені мен үшін үлкен бақыт әрине. Қазіргі таңда сүйікті жар, аяулы ана, алтындай ұлы бар, қызы бар. Аллаға шүкіршілік етемін. Алла өмір жасын ұзақ қылсын, көздеген мақсатына жете берсін, барлығыңды қуанта берсін. Ал енді балаларыма келетін болсақ, қызым қазір 8 жаста, қол өнер мен айналысады. Ұлым шахмат ойнайды, жасы 5 жаста. Шахмат және не дейді ғой, лего конструктормен шұғылданады. Керемет, мына фотосуреттерге қарап. Керемет, ғұмырлар ұзақ болсын, бақытын көр деп тілейміз. Өте бір әп әдемі сүп сүйкімді құлыншақтардың түрін көріп, риза болып балаларды сағынып кеттім мысалға. Гауһар, мынау барлық мына дүниедегі аналардың кейде жүрегін тебірентетін және қорқытатын бір видеоларды байқап қаламыз мына желілерден. Ол бала тәрбиесі мен бала күтушіге байланысты. Кейбіреулер сондай зұлым болып келеді, Алла сақтасын, жаңа видеодан көргенде жаның түршігеді. Сондықтан өзіңізде бір сөзіңізді айтып қалшы. Енді видеодан қарамай-ақ, әр адамның жеке өмірі ол өздігінше кино, өздігінше сериал. Жанды шын мәнінде де түршіктіретін сондай жағдай болды. Не болды сонда? Қызым Айзерені ол кезде жасы не бары 8 айда болатын. Сонда неге студияға ән жазуға кеттім. Сөйтіп не бары бір жарым сағаттай уақытқа кеттім. Сөйтіп келсем, қызымды неған енді қалай болса киіндіріп алған. Сөйтіп үйден шығып кетіп бара жатыр. Ай, Жанка деп жаңа қызды шақырам. Сөйтсем жаңағы енді неғып тілі күрмеліп, сөйтіп көзін айналдырып қарайды. Әй, не болды десем, біз темекіге бара жатырмыз дейді.
Темекіне сен денің сау ма деп. Сөйтіп қызыма қарасам, несі көздері қып-қызыл болып кеткен. Содан кейін ойладым, не болды екен депші. Содан жүрші қана үйге деп. Сөйтіп үйге кірсек, сыран ашып шығаған ғой. Сөйтіп маған тілін шайнап, семерка ғой деп қояды. Сонда енді қазір енді не қып жатырмын, әрине күліп жатырмын ол кезде енді. Не, жақ, қатты не алдым, стресс алдым. Көңіліңізге алдыңыз, қатты стресс алдым. Бала деген бауыр еті дейді. Әрине. Оны өмірге алып келгеннен кейін, көз қуаныш болғаннан кейін, оған сен жауаптысың. Әрине. Сол себептен мені халқым, көрермендерім қатты сөге қоймас деп ойлаймын. Содан кейін енді бала босанғаннан кейін көп артық салмақ қосып алдым. Соны табиғи құбылыс. Енді деген мен сахнаға табиғи құбылыс деп тура сол қалпымен шыққым келмеді. Рахмет, өзіңізді. Өзіңізді кім бақты? Қоймады. Өзімді? Бала кезімізде. Өзімді бала кезімде шынымды айтсам. Әжеңіз ба? Жоқ. Анаңыз. Менің ата-анам көбінесе жұмыста болатын, сол анамның, негізі анам 9 ағайын, 11 ағайынды, 9 қыз, 2 ұл. Тәуба. Сол көштің, несі? Үйді үлкені? Төл басы. Төл басы дейді ғой. Содан кейін анам өзінің соңынан лескен сіңілерін неғып, тәрбелеп, өзінің қолына алып, Яғни сізді нағашыларыңыз тәрбиеледі. Нағашы әпкелерім көбінесе біздің үйде жүрді. Жақсы, рахмет, Гауһар. Нағашыларға бір дұғал жабалар. Дәл қазір құрметті көрермен, олай болса Гауһар Қаспақованың балалық шағына бір көз жүгіртейік, экранға назар аударыңыздар. Шынманде Гауһардың домбырамен ән салғанын мен бірінші рет естіп таң қалып тұрмын. Гауһар, тамаша. Арасында байқадың ба, эстраданың елестерін бүйтіп қолды бүйтіп қоятын? Ол да болды, бірақ мені бір таң қалып тұрған сұрақ, осы дәстүрлі ән қандай тамаша шырқап тұрсын? Ұстазың кім болды, дәстүрлі ән айтуға кім ықпал болды жалпы? Менің ұстазым сондай керемет, жестаңдай әнші Дүйсенбек Өмірәлиев. Манарбек Ержановтың стиліндегі айтатын жалғыз әнші. Әрине. Оны өзіңізде жақсы білесіз. Білеміз. Сол кісіден курстасым Ғани екеуміз сабақ алдық. Содан кейін сол Енді неге жалғастырмадық сол дәстүрді? Сол кісіден үйренген әндерімді сахнаға алып шыққым келді. Эстрадалық бағытта. Сонда ол кісі маған айтты, сен жақсылап ойлан. Өйткені ертеңгі күні ол үшін сен жауап бересің, егер де бір жерін бұзатын болсаң деп. Енді сіз қалай маған жеткізесіз, тура солай мен жеткізуге тырысамын деп. Сөйтіп Әсеттің әні Қысметті алып шықтым сахнаға. Енді неге дәстүрлі әнді жалғастырмадың? Қалай керемет өзіңнің орындауында. Екеуін бірдей алып жүруге болмады ма? Екеуін бірдей алып жүруге болатын беді, бірақ енді эстрадалық жанр... Тарасы басып кетті ма? Эстрадалық жанр менің табиғи болмысыма... Жақын. Көбірек. Көбірек жақындау екен. Жақын деймін. Бәрі келді, бәрі келді. Бірақ дегенмен арасында домбырамды шертіп
Әрине, домбыраны тастауға болмайды. Өте тамаша, сіз мені таң қалдырдыңыз. Бәрекелді, арамызда ардақты ақын ағамыз осы шоу-бизнес өкілдерінің, өнер өкілдерінің барлығына дерлік әндеріне сөз жазған. Абдрахман Асылбек ағамызды білмейтін қазақ қазір жоқ. Абдрахман аға, осы Гауһармен жұмыс істеген кезде сіз енді барлығымызға да сөз жазып жүрсіз. Гауһар қаншама соншалықты талапшыл ма сөзге? Мына жерін өзгертіңіз, мына жер ұнайды, мына жер ұнамайды дей ме? Гауһардың талғамы туралы біздің кеп тұр. Гауһарды ең бірінші әнші ретінде жөн танымайтын. Бірақ бір әнді орындағанда Әсет Найманбаевтың әнін, Ісметтің әнін орындағанда соған өзі емес, Ісметті орындағанда ғой. Сонда кереметтің дауысына, шеберлігіне мен соған ғашып қалдым. Өйткені ол белгілі әнші Жүсіпбек Елебековтің Жәнібек шәкірті Жәнібек Кәрменов сияқты бір 10-15 адам қыздан да бір екі орындады, бірақ бірде біреуі Гауһардай осы күнге шейін жеткізген жоқ. Сосын мен Гауһардың осы әні үшін шынында ғашықтығым шын сүйдім. Керемет болды. Осындай әнді жеткізсе жеріне жеткізіп осы Гауһарды орындасын. Керемет аға, мысалға бұл Гауһармен таныс болған екінші мына Бейбіт Орал деген композитор отыр ғой қазір қасымда, біз соның арқасында таныс болдым. Біздің сүйеді екен, неге неге, тағы да гүлім гүлім деген әндерді орындады Бейбіт. Сонда айта кетейін, мысалы сүйеді екен деген әнді мен 4 композиторға бердім. Марқұм жаңа өліп қалған композитор бар, тірісі бар, бәрі жазамыз жазамыз деді. Бір ай күттім, жарты ай күттім, екі ай күттім, ешқайсы жаза алмады ма, жазғысы келмеді ма, оны білмеймін. Бейбітке беріп едім, Бейбіт түнде оқып келесі күні шығарды ғой. Бейбіттің әнін орындаған үшін емес, Әсет Найманбаевтың Ісмет әнін жеріне жеткізіп көкке көтеріп айтқан үшін мен мыңда бір алғыс айтып, осында қазақтың құсы көбейе берсін. Бәрекелді аға, сөзіңіз аузыңызда. Олай болса, құрметті көрермендер, сіздердің назарларыңызды тағы да экранға аударамыз. Қабыл алыңыздар. Жерде қыдеке байқадың ба, мүлдем басқа Гауһар. Гауһар, өзіңді көріп қандай әсерде отырсың, қандай сезімде? Неше жасты едің? Ол кезде жасым 19-да едім. Ау десеңіз. Шіркін-ай, шіркін-ай. Қайран 19-ай дейсіз. Енді әрине жастықтың аты жастық, бірақ енді қатты өзгердім деп есептемеймін. Көңілім, жүрегім әр қашанда сол 19. Қыздың жасы қашанда 18 дейсің ғой. Рахмет, Гауһар, сондай ақты деке. Арамызда ардақты өзіміздің ағамыз, ел білетін композитор, бәрімізге өлеңдер тараған Бейбіт Оралұлы ағамыз келіп отыр. Қош келдіңіз аға. Қош келдіңіз, ардақты ағайын. Сіз Абдрахман ағамен көптен бері бірге жұмыс істейсіз, бірге әндер жазасыздар мысалға. Сіз көп деген әншілерге ән жазып жүрсіз. Диапазонды әншілер ән айтқан кезде басқа сөз жазуға мәжбүр ете ме? Әлде сол анандай оңай әнмен мынандай әнге бірдей жазыла бере ме? Сіз қалай қарайсыз? Әрине сіз диапазонына қарайсыз. Сіздің несіменен Гауһар өзіне қаратып алды композитор ретінде? Жалпы мен талай айтып жүрмін ғой, ән дастарханда айтатынан бөлек, конкурста айтатынан бөлек, мысалға әр әннің өзінің әрқилы, енді бір жанр болса да оның тармақтары көп қой былай айтқанда. Гауһарды мен біріншіден алғашқы кезден осы Жас қанаттан бері танысқаннан кейін жалпы былай айтады ғой, напор дейді ғой, напористі деп. Кезінде мен осы марқұм Еркеғали Рахмадиевқа тыңдатқан, машинада бір алып бара жатып, сонда сол кісі, иманды болсын, сол кісінің өзі айтқан,
Мына кызың даусын напоры дейт жаңагы, күчтүлүгү мына дауыска өтө эрекше экен деп. Ондай дауыс мен өзүм сирек кездестирдим. Мисалга ал сондай диапазонду аскактатып жаңагы шарыктау шеги дейди го мисалга биз деп я. Соны мүмкүнчүлүгүм мол мисалга. Калай ийлесең да соган көнөтүн. Мисалга 20 жаштар кезинде 21 мен алгашкандарды жазганда я. Ол табигый дарын ол кезегеген адамдын басына конбайтын бир касиет деп ойлоймун. Сондуктан он Гаухардын арене жөнү бөлөк. Мисалга мен калай жазсам да мен да шарыктайм, мен да канатымды жайып ана бир шабытка келгенде сосын бирок анчынын мүмкүнчүлүгүнө карап жазам. Бирге отуруп дайындаламыз. Мен бир нот ойноп отуруп, булай айткызам, булай айткызам. Мисалга жогору кете берсең, Гаухар ала берет, ала берет. Өзү да кызып кетет, давай булай айтайык деп сондай. Анның өзі тек қана мен бір жазып алып келгенде емес, кейбір әндеріміз біз бірлесіп, ақылдасып жазған кездерде болды. Жақсы, аға, енді заң сұрақ туындайды. Сіз Гаухарға әндеріңізді тегін бересіз бе әлде? Ол көрермендердің бір білгісі келіп тұрған сұрағы. Тегін береді. Тегін береді. Әрекелді қошемет көрсетейік ардақты ағайын. Алғаш гүл сыйлаған сәттеріңізді еске ала отырып, әдемі ән тыңдай отырайық. Алғашқы көктем сахнада Гаухар Қаспақова. I'm so
Ал энди ортамызда Гаухардын досу Гани Матибаев деген азамат келип отур. Гани мырза, Гаухар сиз үчүн тек гана дос эмес, жалпы бир әншілер болот, жарк этти, сосын бир жакка жоголуп кетет. Бирок да аны халык унутпайт. Onun emotsiyasını, onun dağısını, onun əvünün, onun önün degen sıyaqtı. Siz Gauharды sol qatarga jatqızasız ba? Men bul jerde tek qana özüm üçin qana jawap berin. Gauharmen biz oqıp bitirgen jılı Taraz qalasında Änşi Termeşi degen bölüm aşılgan muzikal kolledjden. Ol birinci ret aşılgan bolatın. Sol kolledjge bükül auldagı ən ayta alam degen bär jinalıp abiturient deydi go sol kezde esik alda şıgıp bärimiz мақтанып өлең айтатын болады ғой өзі. Бір мен мынандай ән білем деп отқан кезде, ана жақтан бір ақ көйлек киген қыз, жаңа кинодағыдай бит желбіреп келе жатқан кезде, ауылдың жаңа жігіттері, қыздар бәріміз қарап қалғанбыз. Мынау енді қалан қыз екені бірден көзге көрінеді ғой. Соң мынау қалан қызды не айтайын деп келатыр деп бәріміз енді былайша айтқанда менсінге жоғалтып сен. Күймеген ана ауылдың балаларымыз қап қара болып жүрміз. Қалай бұлар аппақ болады деп. Бұл қаяқтың әнші термеші болайын деп келатыр деген бізде бірінші ой сол ғой. Сүйтсек жаңа мен қарадыңыз ғой. Әрине, бірінші күмәнмен қарадық. Бір кезде жаңаға тыңдау болған кезде енді жаңағы Бейбіт ағамыз айтпақшы, ең бірінші көзге түсетін ол кезде диапазон болатын. Сол Гауһардың диапазонын естіп, бәріміз жаңағыдай оқуға түсе алмаймыз деген күмән өзімізге қарай ауды да бірден. Ауылға қайтып кетесіздер ме естіген кезде? Жоқ, қайтпауға тырыстық қой енді. Сөйтіп оқуға түсіп, Гауһардың бір несі, бір мінезі айта кететін. Бұның жаңағы қайсарлығы, ешқашан қайтпайтын, бұл мұғалімдердің қой дегенде қоймайтын бір студент осы Гауһар болған шығар. Өйткені бізде сол бір қиын заман болды, бір 90-шы жылдың соңында бір жаңағы бәрін қысқартып отқан кезде бізде вокал деген сабақ болған өзі. Мен өзім сол сабақты онша жақтырмайтын, бір орыс мұғалім бергеннен кейін ба соған бармауға тырысатын. Сол вокалды әйтеуір қысқартты ғой, жаңағы бюджетті қысқартып. Бәріміз қуанып жүрсек, Гауһар директордың алдында отыр. Бізге вокал деген сабақты қайтадан қоспасаңыз, мен оқымаймын деген заявление жазып отыр. Яғни ол қай сабақ? Дауыс қою сабағы ғой. Иә, дауыс қою сабағы. Әрине, әрине, ол әнші үшін ең маңызды. Бұл жерде енді Гауһардың сондағы өзіне керекті нәрселерді ғана соған ұмтылғаны маған жаңағыдай қызықтырады. Жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз, сіз вокал қойынша барғыңыз келмеді, ал Гауһар одан қалмады. Ендеше арамызда вокалға онша барғысы келмеген және вокалдан қалмайтын әншімен дуэт, яғни сахнада Гауһар және Гани. Жанардан гүлдер гүлдер көз тартып құлпырады, оны бәрі алуға ынтылады. Жұпар төгіп көркіңмен сезімдегі ешқашан да бозбаған шырын әлі. Таусылмайтын тынымсыз бұл тірлікте нәзік жаны жылулық пен нұр күткен. Өмір мәнін көңіл сәнін келтірер, мезгілсізден солмас екен гүл біткен. Гүлдер гүлдер көз тартып құлпырады, оны бәрі алуға ұмтылады. Жұпар төгіп көркіңмен сүйсінтетін ешқашан да бозбаған шырқын әлі. Гүлдер гүлдер көз тартып құлпырады, оны бәрі алуға ұмтылады. Жұпар төгіп көркіңмен сүйсінтетін ешқашан да бозбаған шырқын әлі. Гүлдер гүлдер көз тартып құлпырады, оны бәрі алуға
ашамда боз баган шырғын әлі Шубар түгі көргімен сөзін деді Еш қашамда боз баған шырғын әлі Студиямызда сондай-ақ Гауһарымыздың нағашы апасы ол бала апай келіп отыр екен. Хош келдіңіз. Хош келдіңіз. Бағана әңгімесінің басында айтты, нағашыларымда көбірек нағашы жұртымда тәрбиелендім деп. Бала Гауһар қандай болды? Еске алып отырайықшы бір қызықты сәттерінен. Мен өзім 1979 жылы осы жұмыс бабыменен Жаңатас қаласына барған едім. Сол кезде осы қызымыз біздің Гауһантай 4 жасар еді. Мен сол Жаңатас, жаңа Париж боп үлденіп атқан кезде, сондай біз осы Үмбеталиевтер әулетінде өзіміз 9 қыз 2 ұл біз тәрбиелендік. Соның ішінде ырымалды тұңғышымыз, төлбасымыз осы Гауһантайдың анасы Бибі Бәтима әкпеміз. Сол кісіні паналап, бұл кісі сол кезде бұл қыз 4 жасар еді, өзі бір сүйкімді қылықтарымен бір тәтті бір ойда жоқта бір айта салатын бір әдемі сөздеріменен өз жүрегімді жаулап алған еді. Бір күні мен сол бір алғашқы ол кезде мен 19 жаста едім. Шіркін 19 жас демекші. Сол бір алғаш бір алған айлығыма осы қызға бір көйлек алып келіп едім. Ол көйлек бір өзі бір қызық тобығына дейін түсе қалғаны жаңағы. Сонымен айнаның алдына барып, көйлекті әбден тамашалап, ары-бері қарап, дөңгеленіп мен әртіс болам, ырға тілі келмейтін, мен айтыс болам деп қолына жаңағы қалам болсын, қасық болсын, ала салып микрофон жасайтын. Сөйтіп жаңағы Оза Ымбаева дай өлең айтамын өскенде деп бір анау Әлия деген әні бар ғой, сол Әлия деген әнға ырға тіл келмейді, Әлия Баты қызы хақының деп жаңа жерде бір әдемі ән айтып тұрып алатын айнаның алдында. Ендеше құрметті көрермен, қазір Сейфуллин Жолбарыстың әні. Мен сені ойлайтынмын. Орындайтындар Гауһар Таспақова, Сейфуллин Жолбарыс.
Gavkardın bir keremet, anı bar, kırgızdardın anı, jağmur töktü degen. Adamın jüreğin elgiretetin, tyndamauına koymaytın bir sonday bir keremetten jene, keremet kırgızdardın özünen de asır orındağan ol gavkar boldı. Sonduktan da, bugünkü tanda, Benefişoy'un arğaşanda bir kişkentay-kişkentay siylıktarı bolat, kütpegen. Sol siyaqtı, mınau, kazak-kırgız bir tuğan degen, kazaktın sözü var koy. So, kırgızdardın arasından bir ökül kılıp Marat Satarov degen ağamızdı konaqqa şaqırıp oturmız. Tilegin esteyik. Tosun sıy. Rahmet. Rahmet. Rahmet sizlerge. Gavkar hanım, selametsiz Bişkek'ten çoğun salam. Sosialistlerden aleyinge deyin mağan jazıp atır. Selam ayt, selam ayt dep siz kırgızda jayan emes. En körnüktü oyunçubuz kırgızça ayta bereyin. Oyunçuuz Tügölbey Sadak Tügölbey Kazakovtun Jamgur Töktü degen bul 85-nji yıldan beri ali günge çeyin hit bolup kelet biz kırgız elinde. Ötö maanilüü çoң jakşı ырда. Sizge çoң razıçılığıbız bilip kırgız elinde menin dosторum атынан kırgız elinin атынан бардыгы сизди сүйүп-сүйүп тыңдайт анда бардыгы жигиттердин жүрөктөрүн алып алдыңыз казакча айтканда бардыгы. Экөөңүздөн бир өтүнүч осанды ос микрофон менен жан дауыспен бир Гаухар экөөңүз орундап жерсеңиз калай карайсыз? Бир шумагын сурайм. Бир ауыз. Керек билдиңчи айтайын мен. Гаухар микрофон. Мына кадими гүлүңүздү сууга маркабат. Агабыз менен бирге энди анау алыстан арнайы келгенден кийин өзүңүзгө деген бир курметиңиз болсун Гаухар. Колуңа микрофоныңды алып бир шумагын дал казыр ос студияда чыркапсаңыздар. Hiç basılmay biz gel attık gül çal bolup yukarıday göz açırmay bet aldırman şamal soğup gül kürüp cangır tüktü Oşo kündür kayda gittin Jaştığımday Jeke çegim Kayrılbay getirdim Bari geldim. Bay bay bay. Tamaşallah. Kazak kırgız bir tuğan degen minekeyi olsa Atan istedigenizge ülken rahmet sizge. Gavkar hanım bul bir ılır menenle çektelip kalbastan repertuarınızga göp bir dağı da kırgız nırların kazaka tanıta veriniz. Sizge çıkarmaşılık iyiliklerdi kalayım. Acep kelecekte kırgızın da el artısı boluk hareket kılmasında. Altınbek Korozbay ağamız siyahtı. Ya, ya. Çoğun rahmat. Rahmat, rahmat sizge. Bakayım da artı gezde bizde kişkene kırgızan derin biri urlap alıp deyme, biri urlağın jok deyme. Жалпы энди заңды түрдө жумуш түйүк сиздер мен. Орлук болмасын. Ол тибике ол айткан мындай сөз да. Ол айткандар айта берсин. А кыргыз казак баягыдан ата бирибизди, бирибиздин анимизди, бирибиздин ырларыбызды бирибизге ырдап келген калыппыз. Ол бекер сөз. Ол өсөккөй сенбей бир. Төскөйдө малыбыз төсөктө басыбыз кошулган. Арине ошондой болуп келген. Казак эмеспиз бе? Ағамызда зор қошемет пен онда шығарып салайық. Рахмет сіздерге. Мәдине зор қошемет. Рахмет сіздерге. Жолыңыз болсын, сәлем айта барыңыз Қазақстаннан. Дұғай-дұғай. Ал Бенефи шоудың сахнасында Гаухар Қаспақова жаңбыр төкті. Қарсы алыңыздар. Жаңбыр төкті. Еш басылбай. Kalgan
Шоу жүргүзүүчүлөрүнө костюм ұсынған бестселлер бутигине шексиз алғыс айтамыз. Қазақтың аяулы қызы ақын Ақштап Бақтыгереевнің қызы белгілі қобызшы біздің студиямызда Ғазиза қыздарыңыз келіп отыр екен. Қошеметпен қарсы алыңыздар, қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Біз білеміз, Гауһармен сіз өмірде де, өнерде де, үнемі шығармашылық бірлестікте доссыздар. Микрофон кезек өзіңізде. Гауһар екеміз тұңғыш рет 96 жылы Жас Қанат байқауында танысқан болатынбыз. Мен осы бір хабар арнасында мәдениет жөнінде бір бағдарлама болып, соған бір сұхбат жасайым деп барғанымда Гауһарды көріп, талып қала жаздадым даусын естігенде. Бірден екеуміз танысып, достасып, араласып кеттік. Одан кейін әрине біз өнерде де, өмірде де осы көп жыл болды, доспыз, ақылшымыз бір-бірімізге. Гауһар менің анамның әндерін керемет орындайды. Оны әрине мен ерекше өзім қабылдаймын. Гауһарды өте сыйлаймын, әнші ретінде, адам ретінде. Кешіріңіздер, сөзің аузында, Ғазиза. Өздеріңіз естіп жүрген алғашқы көктем әннің сөзін жазған осы Ақштап апамыз болатын. Бұл әннің сөзі өмірге қалай келді? Осы Ғазиза болмаса, бұл әннің сөзі басқаша болатын бе еді. Өйткені менің анам сөз жазады, жүр деп мені жетектеп Ақштап апамызға ертіп барған осы Ғазиза болатын.
Бәрекелді. Үлкен рахмет, Ғазиза. Ендеше Ғазиза мен Гауһардың орындауындағы тамаша шығармаға кезек берейік, қабыл алыңыздар. Болса деді басыңды бағалайтын тұнық көлге тасатпай жағалайтын Құрақ-құрақ көңліңді жамай білер мансабыңа даңқыңа қарамайтын көрермендер өзіңізді көріп бір керемет риза болып отқанына ешқандай күмәнім жоқ. Жуық маңайда біздің Гауһар Қасықбақовадан көрермендер не күтеді? Мысалға Гауһар ауылдан бір қымыздар келеді ғой мысалға. Әбден шайқалып, жиналып, ашықпасаң бұрқ етеді мысалға. Иә. Сіз сол сияқты бірнеше жыл шықпай қалдыңыз үйден, қадым қымыз сияқты жиналып отыр ғой енді ана запастың бәрі. Сол бомба қалай болып және қашан жарылады деп сұрақ қойғымыз келеді. Яғни қандай творчестволық бір жақсы дүниелер таңдап жасап жатырсыз, дайындап жатырсыз? Енді өздеріңіз естіп жүргендей, сахнаға қайтадан ана деген әнді алып шығып жатырмын. Осы бастамасы ары қарай жаңа әндер көбейеді деп мен уәде беремін. Себебі балапандарым өсіп қалды, мені қолдайды. Анашым барыңыз, сахнаңызға барыңыз, жұмыс жасаңыз деп отырады.
Ой, бәрекелді. Дұғыл жабалар. Болашақта жеке концертіңізбен астаналықтарды қуантасыз деген ойдамыз. Менің де сондай үмітім бар, ойым бар, жоспарым бар. Жақсы, сол мақсатыңызға орындалуына жетуіңізге біз тілектеспіз. Ендеше құрметті көрермен, жаңа ғана Гауһардың айтып кеткен ана туралы әніне кезек береміз. Қабыл алыңыздар. Дерде күн батып күн шығады мен үшін көзің білмей анашым жүрсің бәлі жанарында сағымға тербетілі шықтың сен қанша қырға шаршады желде тымнан анашым шаршадың ба Тамаша. Көп-көп рахмет. Аналарымызға арналған бір ғажап ән болды. Ал Гауһаржан, Бенефис шоудың осындай бір керемет дәстүрі бар. Яғни келген өнер адамына біз әрқашан сыйлық сыйлаймыз. Өзіңнің гүлдерді жақсы көретініңді, гүлдерді өсіретініңді біз біліп алдық. Сондықтан да өзіңе сыйлық. Әйел бақыты. Аты... Жоқ, бұл гүлдің аты Бенефис шоу гүлі. Бенефис шоуынан сізге әйел бақытын, ана бақытын тілейтін осы бір тамаша гүлімізді жаңаша аты құтты болсын ендеше. 90 ауыз сөздің тобықтай түйін өзінде. Баршаларыңызға көптен көп рахмет. Сахнада көрінбей кеткен Гауһарды сахнаға алып шығып,
көрермендермен қауыштырып жатқандарыңызға көптен көп рахмет. Бенефис шоуға сізге қадірлі, сізге қарақат. Көптеген творчестволық табыстар тілеймін. Көп рахмет. Мен үнемі Гауһарға айтамын, е Гауһар. Сендей бұлбұл әнші таңдайына, бұлбұл ұя салған сендей әнші тек қана үлкен сахналарда әнін шырқап көрерменін қуантып, көзайым болып жүре беру керек. Сондықтан да енді сахнадан алыстамауыңды тілейміз. Денің сау болсын. Көрерменіңді қуантар әдем әндерің көп болсын деп тілек білдіремін. Бенефис шоуда бәрі де бар. Ән де бар, әңгіме де бар, сыйлық та бар, сыйлы қонақ та осында. Ендеше әр сенбінің кешінде Бенефис шоуға асығыңыздар. Неге мөлдір болмақ, неге жел бір құрақ, өмір толы сұрақ, ойлашы. Неге қыздар нәзік, бірақ темір қазық, бойыңды бір жазып тойлашы. Сезім терең теңіз, махаббатқа негіз, неге жүрек егіз, білдің бе? Қыз бен жігіт күнде, қыдырмаса бірге, өкпелейді кімге бол күнде? Неге мөлдір болақ, неге жел бір құрақ, өмір толы сұрақ ойлашы. Неге қыздар нәзік, бірақ темір қазық, бойыңды